Құрсын, не болып жатыр? Мен ояндым ба? Ассалаумағалейкум, достар, сіздермен бірге мен, Сұлтан және Жаслан. Ол Жаслан бар негізі, бірақ ол бір жерге кетті да. Ол келесі серияларда түседі. Бүгін біз YouTube House'та. Міне, короче, біз бүгін мен скинім дұрыс емес енді. Негізі өз скинім бар. Как-то тыңдар. Міне, қой құрсын, мен бетін жуайын, достар. Мен, достар, шамал тамағым ауырып тұр, білмесеңдер. Бет қолымды жуайын. Айнаға қарап қояйын, сұлу екенмін ғой мен. Душқа түсейін. Ей, су бітіп қапты ғой. Е-мое, түспейтін болды ма? Онда ничего, мынаған түсем. Қазір шомылып болайын. Шомылып болдым, достар. Енді шамал істеп алайық енді, білесіңдер өздерің. Иә. Ой, ашаң құрсын. Сүртейін қазір. Достар, короче, мен қараңыздар, мына жақта бар емес пе? Осы жерде біз неше түрлі нәрсе істейміз, көрдіңдер ме, короче? Міне, бұл біздің ваннамыз. Кәме, үйімді таныстырайын тағы да. Мынау біздің кухня. Мінекей, бұл біздің кухня. Короче, бұл біздің кухня, мынау біздің стол, мынау біздің тамақ жейтін жерлер. Мына тамақ тұратын аяқтар төбесінде қазір салып қоямыз. Қазір мен төбені көрсетейін. Төбеде мінекей, мынау менің оранжевый, менікі. Менікі. Не жүр өзі? А мынау менің ағамның комнатасы. Міне. Не шығып жатыр мына жақта? А? Мынау міне ағамның комнатасы. Не шығып жатыр? Мынау не? Мынау не? Мынау не? Ей? Ой! Көзіме елестеп жатыр ма? Мынау, короче, осындай. Дәлі дауыс шығады. Ей, жителдер шығар, еш тұрған. Эх, міне мынау біздің балкон. Қараңыздар. Көрдіңіздер ме? Жаңа біреу тұрғандай болды, иә, достар? Әлі тұрмады ма? Тұрмаған, мен көзім елестеп жатқан шығар. Мынау біздің тренировка жер. Мынау менің өз бөлмем, міне. Міне. Компы бар. Өзіміздің бөлмем енді. Енді мен сіздерге болды. Енді мен ей, тағы қараңғы батып кетті ғой, мен ұйықтайын құрсын. Ұйықтай шап тұрып алайын. Тұрдым ал ұйқымнан. Ей, жаңбыр жауып тұр екен ғой даладан. Кәні көрейін. Ей, дала қалай қараңғы болып кетті, достар? Басталмай жатып. Кім мынау? Ойнап жүрген, ә? Жылқы тұр. Ей, жетілсе кімге қарап тұрсың шетте? Кә, мен далаға шықпасам, ей, не болып жатыр далада өзі? Қолында қылыш та жоқ, бір қорқамын да. Міне, мынау біздің енді Делина Шоқтың білетін шығарсыңдар, солар сияқты үйіміз. Ана ауыл енді. Кә, сұрақ көрейінші шетелдерден не болып жатыр деп. Кә, достар, достар, достар. Достар, достар. Достар, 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 достар. Домалақ достар. Біз деген неше түрлі малмыз. Сондай-сондай малмыз дейді ғой, короче. Ал міне, достар, бұл анандай. Короче, ай. Бұл міне біздің үйдің арты ғой. Таппай жатырмын жаңа ойнап жүрген кім. Ауа райы нағып бірден болып кетті. Жителдерді таппай жатырмын сұрайын десем. Бүкіл житель қаяққа кетіп қалған, е? Қой құрсын, житель қай, бүкіл житель қайда? Ей, мына жақта да жоқ. Мына жақта ше? Мына жақта да жоқ. Тағы да қаяқтарда бар екен? Мына жақта да жоқ. Ей, жительдер қаяққа кетіп қалған құрсын? Ей, біздің бастығымыз, ауылдың бастығы да жоқ. Бүкіл қаяққа кетіп қалған? Егіндерді де түк қалып, егіндерді де алмапты. Мына жақта жоқ. Мына жақта бір сары мынандай жанғандай көрінді ше маған. Достар, мен ештеңе таппай жатырмын. Е, житель, мына қайсы житель? Ай! Кім мынау? Как күте тұрыңызшы. А! Ей, мен өзіме тартып алдым ба? Не істедің? Юху! Қаш, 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 қаш! Қаш! Ауылды жоғалтып алдым, жиги! Тағы тауып алмай жатырмын. Ауылды тауып болған соң. Ё-моё, әрең дегенде таптым ау ауылымды. Эх, ауылымды таптым ау. Е, ауылымды таптым. И жаңа құбыжық артынан келуі мүмкін. Қой құрсын. Жительдер қайда? Құбыжық қайда екен? Ё-моё, құбыжық. Ё, ана құбыжықтан қорқайын дедім. Бүкіл житель ауылда жоқ. А, жительдер, неғып кетіп баратсыңдар ауылдан? Тоқтаңдар. Тоқта, тоқта, кетпеңдер ауылдан. Неғып кетіп баратсыңдар? Е, е, болды, біз кетеміз. Е, біз кетеміз. Е, біз кетеміз. Е, біз кетеміз, болды. Е, е, не үшін айтсаңдаршы? Ей, сендер де құбыжық жүр бұл ауылда. Сен де кету керек. Кет, кет, кет. Е, қойыңдаршы, кетпеймін мен. Е, ол құбыжық өлтіріп қой. Е, мен сенбеймін да. Е, бірақ жительдер, сендерге бір бәле айтайын ба? Мен де бір құбыжық көрдім қайтарда. Так. Алло. Е, алло. Алло, алло, алло. Алло. Е, короче, анау бар емес па, не едім? Мен таб кесе ауылда құбыжық жүр. Уже келдің ғой жетіп қауышқа. Кәнісің? Сен қайдасың? Е, мен бе? Иә, иә, иә. Бақшада жүрмін. А, кә, мен сенің анандай негіңді көріп тұрмын. Давай, давай, болды, Давай, өшір. давай, давай. Е, қалайсың, Жасик? Че-то, че-то шылтик. Е, сенің Жасұлан? Амандасып қой, мен видео түсіріп жатырмын. А, ассалаумағалейкум, достар. Короче, мен жолдан құбыжық көрдім. Е, Е, бір өлтіргенді айта бересің. е, шынымен айтамын, құбыжық көрдім деймін. Қанша өлтір? Біреу мені өлтіріп тастады. Мен қайтадан тірілдім. И әрең дегенде таптым. Ай, бір. Әлі құбыжық деп есеп қаласың ғой сөйтсе. Е, даже сен жительдерден сұра, жүр жительге бар. Есікті жапшы. Өлтіріп тұр ғой. Tamam. Ай, давай. Тамағымызды ішіп алайық құрысын. Е, не болды, сабақ орындап жатсың да? Е, Жас болғаннан кейін істе үй жұмысын. Үй жұмысы. Қандай есеп еді? 122 бөлінген 2 дейді ғой. 122 Бөлінген 2. бөлінген 2. Тені неше? Қазір жаза қойшы. Тас. 61. 61. 61 екен. А, 71? 61. А, иә. Одан кейін не деген? Е, болды, істей бер, мен кеттім Орысша орысша. есеп берді ғой. Иә, иә. Бар, істей бер. 67-ні 66-ны бөлу 3-ке дейді. Бөлу үшке істер. Сен 22. Установка істеймін болсын. Міне, ойбай, анандай істеймін. Лап, лап. Енді приседание, оп, оп. Лап, отжимание. Опа. Терлеп кеттім болсын, енді мінейін жіппен. Бук, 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 бук. Енді мынаны сүрту керек. Жазғанымды қалайсың ба? Кәне, әкем, жазғанымды қарайын. Әдемілеп жазған шығарсың, иә? Әкеле. Мен мектепке барған соң сені көшіре салам. Тасташы, тасташы, тасташы. Әп, кел. Таста. Оқы. А, оқы депті, оқара. Қақа тастан. Әне, астында жатыр. Написать. Подписать. Или автор. Атын жазып қойған шығарсың десем, біз матем үй жұмысы 122 бөлінген 2, 61, 66 бөлінген 3, 500 бөлінген 5. А, болды. Әке. Ә, мен кейін сені көшіре саламын ғой. Давай, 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 давай. Давай, короче. Давай, давай. Давайте, достар. Сен құбыжыққа сенбей жатсың, ә, сен? Сенбеймін мен, сенбеймін. Бұл жерде сенбеймін ғой. Не, бұл жерде сенбейсің бе? Иә. Сенбеймін ғой. Ә, Сенбейсің бе? Осыны мен де давайте дейді. Иә, кә. Давай. Как ты тұр? Короче, сенімен болған Сұлтан және Және Жасұлан. Жасұлан. Ана құбыжықты Ана ұсталамадық. өлтірік айтып отыршы, құбыжық, бұзбық деп. Достар, бұл Оған сенбеңіздер, өлтірік айта береді ше. Мә, достар, бұл құбыжыққа сенбей жатыр. Сенімен болған Сұлтан. Давайте.